ендеше қымбатты көрермен студиямыздың төріне тарихшы, білікті ұстаз Данияр Бибатыр келіп жайғасты. Қарсы алыңыздар. Данияр Мырза, қайырлы таң. Қайырлы таң, Данияр. Қайырлы таң, қазақ елі. Мереке құтты болсын. Құтты болсын. Е, мына тәуелсіздігіміздің тұғырлы болуына, 30 жылдық мерейтойына қош келдік дейміз, құтты болсын дейміз, құтқа толсын дейміз. Амин, айтқаныңыз келсін. Жалпы мерекені қалай қарсы аласыз жылда? Бүгін бізбен бастап отырсыз. Бүгін сіздермен бастап отырмын, бірақ там шыны керек әрбір тәуелсіздікте тағзым ету, әрбір тәуелсіздікте осыны қастерлеу, яғни әрбір қазақстандық осы мерекені сондай бір қанмен термен жеткен мерекені, ұлы бір мерекені қастерлейтін ықыласты жүректер көбейсін деймін. Себебі соған бір тағзым ету мақсатында жаратушымен бастаймын. Тамаша. Енді Данияр Мырза, өзіңізбен былтыр демократиялық жаңғыру мерекесіне кездескен едік. Керемет бір сұхбат болды. Енді өзіңіз бүгін тағы да сізбен жүздесу тағы да бір сәті түсіп тұр екен, бұйырып тұр екен. Енді жалпы айтыңызшы, тәуелсіздігіне 30 жыл толған бүгінгі Қазақстан қандай мемлекет? Бүгінгі Қазақстан тәуелсіз 30 жылдықтың ішінде көптеген бір белестерді еңсерген, әсіресе саясатын орнықтырған, сыртқы саясатын, біздің мына геосаяси ықпалда орналасқан жеріміз, жалпы бізге деген болжамдарымыз өте бір ауыр және қиын болған 90-ның басында. Мәселен, ол заманда екі ақ әлем болды ғой, яғни қызыл және көк, капиталистік, коммунистік болды. Соның ішінде мына капиталистік әлемнің ең негізгі ұлы бір күші, қуаты ақштың негізгі консультанттарының бірі болатын, яғни қызыл әлемді, коммунистік әлемді ыдырату мақсатында. Збигнев Бжинский деген кісінің әлемдік шахмат туралы кітабы бар, және де өзінің пікірі бар. Сол кездегі посткеңестік территорияда Қазақстан өзін-өзі тұғырлы мемлекет есебінде 90 жылдардан аса алмай қалады деген болжам жасалады. Ол кісінің сөзіне әрбір адам құлақ асатын ол кезде. Өйткені сол кісінің кеңестері де әсер етті мына ксроның ыдырауына. Сол кезде соны біз кері дәлелдедік. ТМД мемлекеттердің ішінде посткеңестік заманда біз ең алғашқы болып плюстық экономикаға шықтық. 2001 жылы, 95-те конституция. Ең жиі және де алға адымдап өтіп кеткен мемлекет біз болдық. Оның үстінде бүйтіп қарасаңыз, осы тәуелсіздік уақытында екі үлкен берекеге шүкір ету керекпіз. Ол не дегенсеңіз, 27 локалды қақтығыстар болған. Оның барлығы Қазақстанның айналасында. Қазақстанда ол жоқ. Посткеңестік мемлекеттердің барлығында конфликттер болған. Ұлтаралық, халықаралық деңгейде. Дұрыс айтасыз. Бізде ол жоқ. Болған емес. Енді біз сондай бір ақ көңіл, жайдары, кешіре салатын халықпыз ғой, сондай қонақжай, қалжыңмен шешіп тастайтын. Есесіне берекеміз артады соның себебі. Дұрыс айтасыз. Енді тарихпен өлшенгенде қазіргі таңда дамудың қай сатындамыз біз? Жалпы тарихи дамудың біз жаңа заманына өтіп жатырмыз. Кез келген мемлекет өзін құра бастаған кезде құрылымдық тұрғыда өзгерістер көп болады. Яғни демократияның өзіне лайықты формасын лайықтау керек. Әр мемлекеттің демократиясына байланысты бір құрылымдық өзгерістер болады. Екіншісі, буын ауыспайды, өзгерістер де көп болмайды. Жаңағы екі буын тарихи жас деген кезде ол 25-35 жастың арасында, яғни бір 50 жыл 60 жыл керек. Бізде енді бір буын өтті. 30 жыл дегеніміз бір буын. Яғни мына қош келдің Қазақстан жаңағы 30-дықты еңсерген ұлттардың, мемлекеттердің, тәуелсіз мемлекеттердің клубына дейміз ғой. Сондықтан біз мына 30 жылда ордабұжар жасқа жеткен жаңа буын қалыптасты. Енді тағы да бір буын, осы келесі буын, ол дамудың екінші сатысына алып келетін міндетті. Ол кез келген мемлекетте, қазір біз мақтанатын мысалға Корей, жаңағы Азия барыстарын айтып шықсақ, Сингапур, Жапония деген сияқты, барлығы да алғашқы 20-25 жыл өзгерістерді жасады, реформалар жасады, келесі 25 жыл оларды серпіліс болған даму. Яғни 50 жыл керек болған әрі қайсына. Өткінші кезең сияқты ғой, кәдімгі адам баласы да өткінші кезең, өтпелі кезеңнен өтеді, сол сияқты ғой. Енді Данияр Мырза, айтыңызшы, мысалы Міржақып атамыздың бір сөзі есіме түсіп отыр. Бір халық өзінің тарихын білмесе, бір ел өзінің тарихын жоғалтса, оның артынша өзі де жоғалуға ыңғайлы болып тұрады деген бір керемет сөзі бар екен. Енді тарихқа үңілсек, ұтылған да ұтқан да тұстарымыз бар. Біз тарихтан қандай сабақ алуымыз керек? Тарихтан
мынандай зат бар. Тарихтан сабақ алу үшін тарихты білу шарт. Ең бірінші білу керек. Одан кейін талдау керек. Талдаудан кейін бүгінге лайықтау керек. Осы үш негізгі үрдіс бар ғой, процесс жасалмаса, онда одан пайдасыз. Құр ақпарат есебінде білгеннен ол пайдасыз болады. Сол себептен біз мына тарихымызды шыны керек әлемде санаулы ғана мемлекет бар. Жет атаны, мысалы, жет атаны ұстайтын мемлекет жоқ та. Ал санаулы мемлекет қандай? Өзі генетикалық тұрғыда сол бір территорияда өсіп, ру тайпадан мемлекет деңгейіне жетіп, сол территорияда бүгінгі таңда тәуелсіз мемлекет құрып отырған әлемде санаулақ мемлекет бар, ұлттар бар. Соның бірі біз. Ол үлкен жетістік. Неге десеңіз, мына антрополог ғалымдарымызды барлығы дайындалып, дәлелдеп жатыр. Ол тек қазақстандық емес, мына Ресейдің де, Германия ғалымдары да дәлелдеп жатыр. Қазақстан жерінде бір ұлт 45-50 ғасыр өмір сүріп жатыр деген сөз. Ол 4,5-5 мың жыл деген сөз. Біз мына 30 жылдық тәуелсіздікті айтамыз, ол тәуелсіз жеріміз. Соның ішінде қанша деген аумалы төкпелі кезеңдер болды. Әр заманда біз осыған деген күрес бар. Ендігі бір тарихтан біздің неміз енді сол 4,5 мың жыл тарихымызда мынау ағылшынша айтқанда ups and downs. Аумалы төкпелі кезеңдер өте көп. Неге біз биікке келген кезде соны қастерлей алмай қаламыз? Соның себебінен біз қайттан құлдыраймыз. Көптеген ұрпақ өзін құрбан етіп, соны қайттан жоғарыға көтереді. Содан қайттан түсіреді. Осыны бола береді. 4,5 мың жыл сол. Содан сабақ шығаратын енді кезең келді деп есептейміз. Неге десеңіз, біз алғашқы рет Қазақстан территориясы толыққанды отырықшы болып, жазба мәдениет, мектептер, отырықшылықтар тараған кез. Бұл жазудың, мәдениеттің, білімнің көп тарайтын мүмкіндігі деген сөзді. Оған дейін бұндай болмаған. Оңтүстік қана бар, отырықшы болмаса, былайынан түгелмен Қазақстан болатындай ол болмаған. Осыны пайдаланып, білімді таратып, талдау жасап, жаңа бір идеяны, жаңа ұрпақты қалыптастыру, жаңа ұлтты қалыптастыру. Шын мәнінде біз қазір осындай бір кезеңде тұрмыз. Қазақстан жаңа ұлттың образын қалыптастыру керек. Бәрекелді. Тамаша. Енді Данияр Мырза, осы тұста басым бағыттар қандай болуы тиіс? Басым бағыттар әлбетте қазіргі заманда Қазақстан әлем дамуында адам капиталы үлкен потенциалға ие. Бірінші капитал ресурс есебінде адам капитал. Қалған жағынан географиялық, геосаяси жағынан, көршілік қарым-қатынас, сыртқы саясат, экономикалық жағынан, немесе ресурстық бағыттан барлығынан біздің потенциалымыз өте көп. Әлемде 6 векторды қатарынан ұстайтын мемлекеттер өте аз. 6 векторды ұстанса, бір жартысы оның жаңа достық, жартысы қастық болып саналады. Бізде барлық 6 векторды достық форматта ұстайтын мемлекеттер өте аз. Ол мүмкін емес. Бірімен дос болса, бірімен қас болу міндет болып қалады оларды. Ал біз оны ұстап келе жатырмыз. Шүкір, бірде бір мемлекетпен қақтығысымыз да ештеңіміз жоқ. Онда мемлекеттер де санаулы. Екіншісі ол жаңағы білім, мүмкіндіктер. Жаңа адамның, бір айтқандай, жаңа буынның тек қана оларға білім беру емес, оларға соған мүмкіндік жасау. Сол мүмкіндіктер жасау арқылы адам капиталы, мысалға, кез келген кішкентай мемлекеттер сияқты, мысалға, Люксембург сияқты, я болмаса, Швейцария сияқты мемлекеттерді қарасақ. Оларда бірізділік, бірегейлік, бір тұтастық жоқ, бірақ экономикалық дамыған мемлекет. Біз өкінішке орай дамуды тек қана экономикамен байланыстырамыз ғой. Бірақ өзге тұстары көп қой. Бірлік, бірегейлік, ұлттық құндылық деген сияқты ше, бір тарихы. Мысалға Швейцария Қазақстаннан 66 есе аз. 30-ға жуық диалектісі бар бір-бірін түсінбейтін. Яғни 66 есе кішкентай Қазақстаннан. Сонда бірақ экономикалық дамуы бар. Қазақстанның бір мысалға осы соңғы санақ бойынша ұлттық көрсеткіші 70%-дан асты. Ол ұлттық мемлекеттің көрсеткіші. Яғни қазір мына көрші бауырларымыз сияқты, кез келген мемлекеттер сияқты, мысалға Қырғыз Республикасы деп атауын өзгерді. Сөйтіп ребрендинг жасауға да мүмкіндігіміз болды. Халықаралық заң жүйесінде. Бізде осы бағытта мысалға жаңағы адам капиталын жоғарылату, өмір сапасын жоғарылату және мүмкіндіктерді жасау. Шынай мүмкіндіктерді жасау. Осыған екі ақ қасиет керек. Қандай қасиет? Біз жаңағы айтамыз ғой, білім саласында өзім ұстаз болғаннан кейін үш ақ зат керек. Қандай? Пифагордың заңдылығы бойынша, ABC деген сияқты ше. А ол академиялық білім. Білім керек. Б ол жаңағы қабілеттер адам бойына керек.
және де сы ол не үшін деген сұраққа жауап беретін адамның бойында қасиеттер. Біз үш тұғырлы білімге ауысуымыз керекті. Осы үшеуін жүзеге асырудың мақсаты не десеңіз, жаңа буындағы адамның бойында екі ақ қасиетті қалыптастыру. Тұлғалық қалсын. Ол табандылық, шынайылық. Өте дұрыс. Табандылық жетістікке жетелейді, шынайылық алдамайды. Әділдікті орнатады. Осы екі ақ қасиет керек. Тамаша. Ой, сіздің әңгімеңізді тыңдай бергімізге отыр, кәдімгі бір лекцияда отырғанда. Енді ел тәуелсіздігімен дәл қазір қазақстандықтарды құттықтап жіберсеңіз. Иә, ассалаумағалейкум Арда қазақ, қаймана қазақ. Мынау алты алашқа жайылған Атырау мен және Алтайдың арасын, иә, солтүстік Сібір мен мынау оңтүстіктегі Мәуереннахрды жалғаған мынау ұлан ғайыр Атырап, ұлы дала елі, қазақ елі, мынау сіздердің ордабұзар жасқа, біздердің жетіп жатқанымызға өте қуаныштымын. Мынау қазақтың әрбір дұғасында жеті атасына өткен, жеті ұрпағына келетін бір ғана сөйлеммен байлап 15 буынды бірге, бір сөздің ішіне қосатын жалғыз бір ғана ұлт осы біз шығар деймін. Және де мынау тарихшы болу менің тағдырыммен жазылған шығар, себебі жаңа Қайрат Рысқұлбековтің жерлесімін. Сол себепті тарихты білмеу, тарихты насихаттамау маған мүмкін емес. Сол себептен сіздерді болашағыңыз кемеңгер ұлы болсын деймін. Жанашыр болайық, ұлтқа қызмет етейік. Әрбір қазақтың баласы, әрбір Қазақстанның баласы ұлтқа қызмет етсін. Тамаша. Бай болайық, бақуатты болайық. Көп көп рахмет, тілегіңіз қабыл болсын. Сіз келген сайын осындай бір керемет ұйып әңгіме тыңдап, бір рухани байып қаламыз шыны керек. Рахмет. Сізге көп рахмет. Көріскенше күн жақсы. Мерекеңіз құтты болсын. Тағы да құтты болсын.